14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Адамзат баласы айға алғаш құрық сілтеген мекен бұл қастерлі қазақ топырағы Байқоңыр жері. Байқоңыр ғарыш кешені өткен ғасырдың еншісіне жазылған әлемде теңдесі жоқ құбылыс болды десек асыра айтқандық емес. Ғарыштың ғаламатын игеру жер бетін мекен еткен барша жұрттың арманы. Себебі жұмыр жердің жұмбағы аспанның үстінен қарағанда алақандағыдай көрінеді. Біз болашағымызды ғарышпен тікелей байланыстырып отырған елміз. Бұл ретте Байқоңырдың маңызы айрықша. Бізге берілген ұлы мүмкіндік. Мемлекетіміз келешекте дүниежүзілік ғарыштық нарықта, ғарыштық салада өзінің орнын табу үшін бар күш-жігерімізді аямауымыз керек. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Хабарымыздың басында Байқоңырдың тарихына қысқаша шолу жасасақ, адамзаттың айға сапар жасауына алғашқы қадам 1955 жылдың 12 қаңтарынан басталады. Сол күннің ертеңіне болашақ ғарышкерлер қаласының қазығы қағылды. Ғарыш алаңын салу үшін Байқоңырды таңдап алу кезінде бұл жердің елді мекендерден қашық болуы, экватор жазықтығына жақындығы, ракета ұшырудың қауіпсіздігі, қайтып оралатын ғарыштық объектілер үшін қолайлы қону аймақтарының болуы секілді көптеген факторлар ескерілген. 2 жылдың орайында зерттеу сараптау жұмыстары жасалып, сынақ ретінде зымырандар ұшырылып, ғарыш айлағы толықтай пайдалануға берілсе де, алғашқы сәттен арада 6 жыл өткенде ғана, яғни 1961 жылы 12 сәуірде Байқоңырдан адамзат тарихында тұңғыш рет Юрий Гагарин Восток кемесімен ғарышқа аттанды. Міне содан бері әлемде 12 сәуір ғарышкерлер күні болып, жыл сайын аталып өтеді. Кезінде жаһан жұрты Қазақстанның атын білмесе де, Байқоңырдың атын жатқа айтатын еді. Кеңес одағынан қалып кеткен осынау алып мұраны сол күйінде сақтап қана қоймай, одан әрі дамыту үшін еліміз азаттықтың алғашқы күнінен бастап бар ынтасын салып келеді. Ассалаумағалейкум. Мен Нұрмат Мансұр. Биыл Қазақстанның Аэро ғарыш комитетінің құрылғанына 25 жыл толып отыр. Осы жылдар аралығында мемлекетіміздің ғарыш саласында жеткен жетістіктері бүгінгі арнайы репортаждың арқауы болмақ. Қазақстан егемендігінің қалыптасуы ғарыштан басталғанында қызық. 1991 жылдың сәуірінде Байқоңыр ғарыш кешені республикамыздың меншігі ретінде танылып, сол уақытта бірінші қазақ ғарышкерінің ғарышқа ұшуы туралы келіссөздер өтеді. Осы жылдың 2 қазанында Тоқтар Әубәкіров кеңес австриялық экипаждың құрамында 7 қат көктің биігіне самғады. Сол күні старт алдында космодромда президент Нұрсұлтан Назарбаев тұңғыш рет қазақ тілінде ғарышкер Тоқтар Әубәкіровтен рапорт қабылдаған болатын. Бұл кезде әлі ресми егемендік жариялауымызға бірнеше айлар бар еді. Тәуелсіздіктің таңы сібірлеп ата бастаған тұста Байқоңырды иеленуге осындай батыл қадамдардың жасалуы азаттықтың алғашқы жеңісі деп айтуға әбден болады. Біріншіден Байқоңырды біз өз қол астымызға сол жылы 91 жылы бүкіл осы Қазақстанда темір тұрсақ не бар сол бәрі қазақстандық деп жарияладық. Оның үшінде Байқоңырда шықты. Бір. Екіншіден сол өзіміздің космодромдан бірінші қазақ шықты. Біздің қазақтың космодромы болған соң қазақ сол қазақ шықты. Ол кезде бөлінген жоқ, орыстарға жалға біз берген жоқпыз космодромды. Біздің космодром болып тұрды. Ал үшінші, 8 президент бізге мені келіп шығарып салды. Оны бәрін ұйымдастырған біздің президент Назарбаев Мырза. Осылайша мемлекетіміздің ғарыштық эксперименттері мен зерттеу жұмыстарының алғаш болып негізін қалаған Тоқтар Әубәкіров 1993 жылы құрылған еліміздің ұлттық аэро ғарыштық агенттігінің тұңғыш төрағасы болып сайланды. Содан бері аталмыш агенттіктің күні бүгінге дейін ширек ғасырды қамтитын уақыт ішінде атқарған жұмыстарын сала мамандары үш кезеңге бөліп қарастырады. 1994 жылы мемлекетаралық келісім бойынша Байқоңыр ғарыш айлағын Ресейге жалға беру арқылы біз бұл алып кешенді 90 жылдардың тоқырауынан сақтап қалуға мүмкіндік алдық.
Сондай-ақ осы келісімнің негізінде қазақтың батыр ұлдарының бірі Талғат Мұсабаев аспанның төріне 3 мәрте сапарлап, еліміздің ғарыш кеңістігін ғылыми зерттеу жұмыстарының кешенді түрде жалғасуына қол жеткізді. Міне бұл ең бірінші кезеңнің сүбелі жетістіктері. Ал екінші кезең 2005 жылы елбасының жарлығымен бірінші Қазақстанның ғарыш тықсалана қызметті дамыту жөніндегі мемлекеттік бағдарламасы қабылданғаннан бастады. Ол бағдарламада Қазақстан тек қана ғарышты зерттеумен шектелмей, сол жер ғарышты пайдалану бағытындағы жұмыстарын жасады. Сол кезде біз мынау келешек Қазақстанда жасалатын ғарыштық жүйелердің жобасын жасадық. Сол кезеңде біз Қазақстанның бірінші байланыс ғарыш жерсерігін Қазсат бірді ұшырдық. Ал үшінші кезеңнің еліміздің ғарыштық инфрақұрылымын қалыптастырудағы үлесі ұшан теңіз. Нақты нәтижелерге толы бұл жылдар мемлекетіміздің ғарыш саласын дамытуда үлкен серпін берген анық. Біріншіден Қазақстанда ғарыштық кәсіпорындар орнатылды. Барлық ғарыштық нысандар бір жүйеге келтірілді. Ғылыми зерттеу технология орталығы құрылды. Мамандардың басы құрылды, басын бір жерге жинадық. Шетелде мамандар дайындадық, сосын мынау тапсырыс жасап ғарыштық байланыс жүйесін жасадық, Қазсат 2, Қазсат 3-ті ұшырдық. Жерді ғарыштан суретке түсіретін жүйе жасадық, екі аппаратты ғарышқа ұшырдық, олар қазір ғарышта ұшып қызмет етіп жүр. Сол кезде біз Қазақстанның бірінші ғарыш саласына ғарыш қызметімен байланысты заң қабылдадық. Әлемдік сарапшылар экономикадағы көптеген өндіріс салаларының келешегін ғарыш қызметімен тікелей байланыстыруда. Себебі жердің байлығын тиімді пайдалану үшін ғарыштық бақылауға мемлекеттер аса мұқтаж. Жаһандық ғалымдар ғарыш саласын дамытуға салған инвестиция 6-7 есе өсіммен қайта кіретіндігін жиі айтуда. Бұл ел болашағының ғарышпен ғана қарыштайтындығының бірден-бір дәлелі. Астанада орналасқан ұлттық ғарыш орталығы да осы сөзімізді айғақтайды. Қазақстан ғарыш сапары ұлттық компаниясының ең маңызды жобаларының бірі бұл жерді қашықтықтан зондтау ғарыш жүйесін құру болып табылады. 2014 жылы ғарыш кеңістігіне екі оптикалы электрондық ғарыш аппараттары ұшырылды. Олар Казиосат 1 аэроқабілеті жоғары және Казиосат 2 аэроқабілеті орта ғарыш аппараттары. Күнделікті ғарыш аппараттарына жоспарын беріп отырамыз. Күнделікті түсірілім жасап отырады. Содан кейін осы түсірілімдер 16 жылдан бастап мемлекеттік органдарға ақысыз негізінде беріліп отырады. Көптеген мәселелер шешіледі. Бұл жаңағы ауыл шаруашылық мәселелері, сонан кейін қорғаныс, қауіпсіздік деген экономикалық мәселелеріне байланысты. Біз 16 жылдан бастап жұмысымызды жалғастырып жатырмыз бүгінгі күнге дейін. Еліміздің жерді қашықтықтан зондтау ғарыштық жүйесі қалыптасып, онда отандық ғарыш аппараттарының жұмыс істеуі, олардан алынған мәліметтерді өзіміздің білікті мамандардың өңдеп кәдеге жаратуы әлемдік нарықтағы осындай өнімдер үшін мемлекетіміздің жұмсайтын қаражатын 2 есе төмендетуге мүмкіндік берді. Сондай-ақ түрлі табиғи апаттардың алдын алып, салалардың кешенді дамуына жол ашуда. Жобамыз бойынша жер қойнауын пайдаланушыларының шекарасынан шығу бойынша қатты тұрмыстық қоқыстардың табуы бойынша және де ауыл шаруашылық жерлерді және де өрт ошақтарын табу бойынша мониторингтер жүргізіп жатырмыз. Біз осы жылы жоғары дәлдікті спутникті қолдана отырып, орман шаруашылығында кесілген жерлерді және өртенген жерлерді геопортал арқылы көрсетіп, өзіміздің тиісті мекемеге беремізді, олар тиісті шараларды қолданады. Қазғарыш сапары ұлттық компаниясының құрылысы үшін Есіл өзенінің сол жағалауынан 30 гектар жер телімі берілген. Қазіргі уақытта ол қарқынды игеріліп жатыр. Орталықтың жасанды жер серіктерін жасайтын ғарыш аппараттарын құрастыру сынау кешені осы жылдың соңына дейін пайдалануға берілмек. В настоящий момент, как я сказал, все объекты в первую очередь. Дәл қазіргі уақытта негізгі өндірістік нысандардың құрылысы өз бағытымен жүріп жатыр.
келесі кезекте мамандардың тұрғын үй жайлары, бала бақша, тағы да басқа әлеуметтік нысандар бой көтереді. Кешеннің алдындағы гүлзар бақты, ракетаның көшірме нұсқасын Қызылорда облысы қала күніне орай сыйға тартпақ. 2024 жылға қарай ғарыш орталығына берілген жерді толығымен игеру жоспарда бар. Буран. То есть работа идет, работа начата. Аспанға жол ашылғалы бері ғарыштық держава атанып жүрген елдер осынау адамзат баласына белгілі де белгісіз кеңістікті бағындыру үшін өз ара жарысқа түсіп, жанталасып жатқаны жасырын емес. Ғарыш саласындағы әлеуеті күн санап алға жылжып келе жатқан Қазақстан алдағы уақытта Байқоңыр ғарыш кешенінің тізгінін толық ұстап, жеке дара иелене алама деген сұрақтың да туындауы заңды. Игеру үшін қосылу керек. Ойбай, мен деп өзімді өзім ұра берген іштеңе болмайды. Мынау ғарыш саласы, жаңа айтып отырмын ғой, ол бүкіл жердің ғарыш. Олай болатын болса, кім осы үлкен ұжымға кіргісі келеді, сол ұжымға кіру керек, бірге сол ғарышты игеру керек. Оның ішінде біз Байқоңырмен бірге кіруіміз керек. Басқа сала сияқты, мұнай сала сияқты бізде шетелдік инвесторларды шақыруымыз керек. Онда инвесторлар бар, соны солармен бірге біз коммерциялық кешендер соғып, соны өзіміз басқарып, содан коммерциялық шұрыстар жасап, содан пайда тапсақ, сол дұрыс болады. Сондықтан меніңше бұл жерде Ресейдің мүмкіншіліктерін пайдаланып, қазір араб елдері қызығушылық білдіріп жатыр, солардың инвестицияларын пайдаланып, соны халықаралық қатынасты даму бағытында, экономиканы дамыту бағытында біз пайдаланғанымыз жөн болады. Әрине, ғарыш ғылымына тереңдеп, ғарыш кешенін дамытқан дұрыс. Алайда бұл мақсатқа халық үшін зияны аз жолмен жетпек керек. Зымыран бөлшектерінің көктен сорғалап құлап жатуы, гептил оның ауаға жайылып, жерге сіңіп, табиғи ортаны ластап жатқаны өте күрделі де күрмеулі мәселе. Иә, әрине, басқа анау бірдеме темірлер құлап жатқаны дұрыс емес шығар. Бірақ қазір уақытта технология да өзгеріп жатыр. Техника өзгеріп жатыр. Америкада болсаңыз көрдіңіздер, енді мынау зымыран ұшқанда темірді жай құлатпайды, оны әкеліп жерге қондырады, қайтадан пайдаланады. Неге десеңіз, енді жасауы өте қымбат қой, екінші рет жасау. Сонымен біраз ремонт жасайды, жібереді. Солай бізде де болады. Соған келе жатырмыз. Жер бетіндегі 7 миллиардқа жуық адамның қазіргі уақытта 300-ден астамы ғана ғарышкер атанған екен. Юрий Гагарин бастаған бұл алыптардың үшеуі қазақ. Әрине мақтануға тұрарлық. Тоқтар Әубәкіров пен Талғат Мұсабаевтың айға жасаған сапарын әзірге Айдын Айымбетов түйіндеп тұр. Ғарышкерлерді біз не үшін ұшырамыз? Ол біріншіден сол елде сондай өндіріс ғарыш техникасын өндіретін мүмкіншілік бар екен деп соны көрсетеді ғарышкердің шығаны. Екіншіден мынау ғылыми зерттеулер, эксперименттер өткізіп, ғылымды дамытады. Үшіншіден әрине әр ел өзінің сондай ер жүректі, білімді, күрделі техниканы меңгере алатын сондай азаматтары бар екенін көрсету керек, сол үшін жасалады. Бізде қазір мынау ғарыш техникасын өндіру біраз жерге келдік. Бірақ соның ғарышқа ұшырып, соны сынақтан өткізу, соны пайдалану деңгейі үшін бізге әлі 3-4 жыл керек. Сол кезде бізде ғарышкер ұшса, үш мақсатты бірден орындайды. Әлемде 20-ға жуық ғарыш айлақтарының ең ауқымдысы да, ең ірісі де Байқоңыр. Сол себептен ғылымы дамыған мемлекеттер ғарыш ғаламатын Байқоңыр арқылы игеруге мүдделі. Қазақстанда өз кезегінде бұл салада күн санап керегесін жайып, ғарыштық державалардың қатарына қосылып келеді. Қазіргі уақытта дәл осы көлемдегі Қазиосат 1, Қазиосат 2 жасанды жер серіктері ғарыш кеңістігінде өз қызметін атқаруда. Келешекте Қазғарыш сапары ұлттық компаниясының жанындағы өнеркәсіп кешенінде құрастырылған және сынақтан өткізілген жасанды жер серіктері
түрлі мақсаттармен ғарышқа жол тартатын болады. Аспан астын билеген бабалардың ұрпағы аспан үстіне де үкімін жүргізетін күн алыс емес. Қазақ ұлтының сабырына сүйеніп сарғайып жеткен ұлы мұраттарының бірі осы болмақ.